Астана уақыты бойынша сағат 11:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Мендігерей. Жастар жылына қатысты жиында сөз алған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жас буын әсіресе біліммен сусындау тиіс дегенді айтты. Осы орайда 100 жаңа оқулық жобасы жаңа бағыт алғаны еске оралады. Енді Астана ашық университеті порталы негізінде заманауи әрі үздік оқулықтардың дәрісі онлайн түрде өткізілетін болады деседі сала мамандары. Әуір әңгімені осы жаңалықтан өрбітсек. Келешек білімді әрі зерек ұрпақтың қолында. Жахандану дәуірінде дәстүрлі білім беру жүйесі анағұрлым түрленіп жүйеленеді. Қазір қазақстандық білімгерлер кеңес дәуірінен қалған ескі оқулықтарды емес, заманауи әлемнің үздік бестселлерлерін оқиды қазақ тілінде. Бүгінде 100 жаңа оқулықтың 18-і студенттер үшін қол жетімді. Тағы 30-ы баспаға әзірленуде. Бұл оқулықтардың саны 30, алғашқы леттен гөрі едәуір қомақты. Ұлттық аударма бюросының да қызметкерлері тәжірибе жинақтады. Және біздің де санымыз көбейді. Жұмысымыздың сапасы жоғарылады. Енді осы 30 кітапты 2019-дың осы көктеміне қарай толық оның да жұмыстары бітеді. Экономика, әлеуметтану, тіл білімі, философия. Аударылған 48 кітапта қамтылған бағыттар сан түрлі. Бұл кітаптардың ішінде де сан түрлі салалар қамтылған. Жаңағы мен айтып отырған британдық философ Энтони Кеннидің алғашқы 18 кітаптың ішінде бірінші және екінші томы аударылған болса, ол антика философиясы мен орта ғасыр философиясы. Мына екінші леттегі 30 кітаптың ішінде оның үшінші және төртінші томдары бар. Қазіргі заманғы философияның бастауы және қазіргі заман философиясы деген. Бұл кітаптың орыс тілінде нұсқасы жоқ. Онлайн курс қашықтықтан оқыту үрдісі. Бұл бүгінгі студенттердің заман көшіне ілесе отырып, еңбек етуіне, белгілі бір дәрежеге жетуіне серпін берер мүмкіндік. Мамандықтардың түр-түрі шығып жатыр. Маңызы артқандары да қаншама. У нас очень быстро меняется образовательная программа. Қазір көптеген мамандықтардың маңызы жойылып барады, бірақ заман талабына сай IT сала өкілдерін көптеп дайындауымыз керек. Біз оқыту бағдарламасында кәсіпорындардағы ақпараттық қауіпсіздікке жауапты кадрларды дайындауды қолға алмақпыз. Осы ретте онлайн курстар, онлайн дәрістердің берері мол. Айтпақшы, 100 жаңа оқулық жобасы аясында қазақстандық студенттер қазақша әлемдік кітаптардан онлайн түрде дәріс ала алады. Мүмкіндік Астана ашық университеті порталында қарастырылған. Мерей Мұратханқызы, Марат Диханбаев, Астанадан, Хабар 24. Осы тұста кешегі жиыннан оймақтай ой ұсынсақ, елбасы қашықтан білім алу мәселесіне де мән берді. Казахстан должен дать своей молодежи необходимые знания, навыки, которые обеспечат для всех успеха и процветания. Широкие возможности для этого представляются, как здесь говорилось, дистанционное обучение. Так, в США треть из 20 миллионов студентов вузов обучаются в формате онлайн, а мы только приступаем. Поэтому необходимо расширить сферу применения дистанционного обучения в нашей стране. Презентованный сегодня проект Open University открывает такие перспективы для нашей молодежи. Надо его поддержать правительству. Продвижение этого проекта во всех вузах, колледжах, на уровне работодателей. Енді маман пікірін білсек, қазір бізбен ұлттық аударма бюросының атқарушы директоры Рауан Кенжеханұлы байланысқа шықты. Рауан мырза, сіз ұсынған жоба қазіргі таңда қаншалықты маңызды? Әлгі 100 кітапты аударып болған соң, 100 лекция оқылуы тиіс дегенде бір ұстанымды естіген едік. Осы туралы айтсаңыз. Сәлеметсіздер ме? Біздің ойымызша бұл бастама өте маңызды. Егер ол болмаса, онда елбасына ұсынбас едік. Бүгінгі әлемде қазіргі ақпараттық технологиялар мен білім берудің мақсаттарын біріктіру арқылы осындай жобалар көптеген елдерде өте үлкен ауқымда жақсы нәтижемен жұмыс істеп жатыр. Дүние жүзінде қазір 100 миллионға тарта адам осындай қашықтан онлайн оқыту курстары арқылы білім алып жатыр. Бұл бір жағынан білімнің сапасын арттыруға, екінші жағынан оны мейлінше қол жетімдетуге мүмкіндік береді. Бұл енді жобаның жалғасы да, бірақ сонымен бірге аударма жұмысымен қатар жүріп отырған нәрсе.
қазір енді 47-48 оқулық аударылып болып, 18-і таратылды, 30-ы жақын арада таратылады. Соның аударылған оқулықтардың негізінде онлайн курстарды жасау жұмысы екеу қатар жүріп жатыр. Өйткені аудармаға араласқан шығармашылық топ, соның ішінде оқытушылар мен ғалымдар бірден жаңағына оқыған, аударған материалының негізінде видео лекцияларда соған қосымша конспектілерін, тапсырмаларын, одан кейін білімді бағалауға арналған сұрақтарын сол жинақтап бірден дайындап отыр. Қазірдің өзінде орысша, қазақша қосқан кезде 100-ге тарта курс Ашық университеттің платформасында салынған. Егер бәрі ойдағыдай болса, онда біз алдағы оқу жылынан бастап оларды студенттерге ашып бермекшіміз. Жалпы оғанда қандай да бір техникалық базаның қажет болғаны ма, қалай жүзеге асыруы тиіс деп ойлайсыз? Жалпы асуы тиіс жүзеге. Бұл ретте біздің қолдау сұрағанымыз ол бір техникалық немесе басқа бір қолдау емес. Негізінен заңнама тұрғысында қолдаса мемлекет артық болмас еді. Өйткені дәл қазір біздің заң бұған шектеу де қоймады, және сонымен бірге бір кең көлемде дамытуға да қажетті заңда нормалар жоқ. Көптеген елдерде қашықтан оқыту не болмаса онлайн оқыту секілді ұғымдар білім туралы заңға енгізіліп жатыр. Соның ішінде мысалы өзімізге ең жақын мысал оны Ресейдегі мысалды айтуға болады. Сондықтан бұны біз егер мүмкіндік болса елдегі білім саласын реттейтін заңға, заңнамаларға осы ұғымдардың енгізілгені бұл жұмысты өрістетуге, былай тездетіп дамытуға жақсы жағдай жасар еді. Елбасы жастар жылының ашылуында Америка студенттерінің біраз бөлігі онлайн оқуға иек артқан тілге тиек етті. Бізге де ептеп енетін секілді. Жалпы сапа жағы қалай болады? Сапа бұл жерде шын мәнінде бұндай оқу тәжірибесіне өтудегі негізгі мақсаттың бірі бұл білім беру сапасын арттыру. Және оны сол белгілі бір сападағы білімді баршаға қолжетімді ету. Яғни ең үздік деген оқулықтардың негізінде ең тәжірибелі, ең беделді деген мамандардың қатысуымен өте жоғары деңгейдегі осында курстар жасалады, және оларда соған қызыққан оқушылар, студенттер өзіне ыңғайлы жерден, өзіне ыңғайлы уақытта қарап оқуға мүмкіндік алады. Енді мұндай таңдау жасаған оқушы, студент диплом үшін емес, білім үшін келгендігі әубасты белгілі. Сондықтан біз қазірдің өзінде оқып жатқан студенттерге, егер олар шын мәнінде сапалы жақсы курсты алғыс келетін болса, онда осындай таңдау жасап, қазіргі оқып жатқан бағдарламалардың аясындағы кейбір курстарды онлайн өтуге мүмкіндік бермекшіміз. Сұхбатыңызға рахмет, ісіңізге сәттілік тілейміз, біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Еліміздегі ең ірі мегаполис саналатын Астана, Алматы және Шымкент қалаларында жастарға арнап жылына 1000 арендалық пәтер салынбақ. Бұл туралы мемлекет басшысы Астанада өткен тәуелсіздік ұрпақтары атты жастар жылының салтанатты ашылу рәсімінде мәлімдеген болатын. Өңір жастарының бүгінгі тыныс-тіршілігі қалай және оларды не толғандырады? Нұрбек Байбосынның бейнематериалына назар аударыңыздар. Мұнайлы өңір жастары биыл жарияланған жастар жылдан үлкен үміт күтеді. Соның ішінде жас кәсіпкер қорын құру, жұмысшы жастардың баспанамен қамту туралы елбасының қамқорлығын Атырау жастары қызу қолдайды. Сондай-ақ жас келсе іске деген жиында құрбыластарының ұсыныстарына да өз ойларында батыл білдірді. Семейлік жас ақын мерейлік қарт, яғни оның президентке жалпы ұсынғаны бұл әдебиет академиясын ашу болып ұсынылады. Мен де оны қолдаймын. Біздің Атырауда өзіміздің облысымызда көптеген табылмай жатқан жас талантты, өзіміздің жас таланттарымыз бар. Солардың қазіргі кездегі жастық жігерін, яғни жастық потенциалын дамытуда мемлекеттен қолдау сұраймын. Ал Маңғыстау студенттердің пікірінше жастар жылы қазақ елі тарихында алғаш рет бастау алған бірегей және кең ауқымды оқиға. Қазақстанның атын жаһанға жария ететін тың бастамалар жүзеге асыруға уәде береміз дейді олар. Өткен айда Астана хаб орталығында стартап болашақ менің арманым ұлттық байқауының ақтық кезеңі өткен болатын. Шара аясында үздік танылған стартап жобалар инвесторларға таныстырылды. Қаржылай қолдау тапқан жобаның бірін Есенов университеті ұсынды. Мен осы жастар жылын пайдалана отырып, Есенов университетінде өнер тапқыштар алаңын ашқым келеді. Осы Есенов университетінен жайдарман сайысын өзім қолыма алып,
дамыту мақсат. Жамбыл облысында жастар саясатын жүзеге асыруға биыл 638 миллион теңге жоспарланған. Бұл бағытқа бөлінген инвестиция жыл санап артып отыр. Өңірде 240 мыңнан астам жастар болса, олардың 3 мыңы кәсібін енді ашқан жас кәсіпкерлер. Солардың бірі Дулат Әбдісамат. Былтырдан бастап қолға алынған Just Project жобасына қатысып, қомақты сыйақы жеңіп алған. Бұл қаржыға қимыл қозғалыс шектеулі және әлеуметтік жағдай төмен студенттерге 20-ға жуық тарихи мәдени орынға саяхат ұйымдастырған. Біздің жобамыз туризм, мәдени және де спорт саласына бағытталғанбыз. Біздің жоба аясында тарихи нысандарды таныстыруға арналған және де саяхат ұйымдастыруға арналған. Елбасының айтқан сөзі маған көп жобаларды әлі де іске асыруға септігін тигізді. Қызылорда облысының ауылды елді мекендерінде де волонтерлар қозғалысы жандана түсті. Мәселен, Шиелі ауданында еріктілер саны 20%-ға көбейген. Ал олардың қатысуымен былтыр 500-ден астам түрлі шаралар өткен. Ауданда жастарды жұмыспен қамту мәселесі де шешімін табуда. Дипломмен ауылға бағдарламасы аясында 250-ге жуық жас ауыл дамуына үлес қосу үшін оралған. 2019 жылы қандай жаңа креативті жаңалықтар бар екендігін елбасының аузынан естіп, осы жаңағы сөйлеген жастардың өзінің қандай жаңалықтар ашқандығын көріп, біз өте серпіліс, өзімізге серпіліс алдық. Алдағы уақытта жастар жылында Шиелі ауданының жастары белсенді, тыңғылықты дайын екендігімізді айтамыз. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттері президенттің жастарды қолдау туралы айтқан бастамаларын алға ұмтылуға қанат бітірді дейді. Ал жастар жылына орай осы университеттің мыңға жуық жас ғалымы өз жобаларын қорғап патенттеп оны нарыққа шығармақ. Айта кетерлігі, бүгінде Шымшаһардағы жастар саны қала халқының 24% құрайды. Яғни мегаполисте 241 мыңнан астам жас бар. Алдағы уақытта олар 20-нан астам түрлі шараны ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Нұрбек Байбосын, хабар 24. Маңғыстау облысында 29 жастағы жігіт ауылдық округті басқарады. Өсері Тілепов қызмет өтілін қатардағы маман ретінде бастаған. Тестілеуден жоғары ұпай жинап, 2017 жылы Мұнайлы аудандағы елді мекен әкімі болып тағайындалды. Жас басшы алдымен ауылға ауызсу, газ құбырын тарту жұмыстарын қолға алды. Қазір осы бағыттағы іс-шараларды ауыл кәсіпкерлерімен бірлесе атқаруда. Іскер әкімнің биылға жоспарымен тілшіміз Талғат Исламұлы танысып келді. Өсер Тілепов таңертеңгілік ауыл үшін аралауды әдетке айналдырған. Әсіресе инфрақұрылым тартылып жатқан тұрғын үй массивтерін мұқият шолып шығады. Жұмысшылармен тілдесіп шаруаның жайын сұрайды. Биыл 200-ден астам жүрейлерді газбен қамдыу мәселесі күн тәртібінде тұр. Сондай ақ жаз келгенше құбырмен ауыз суы берілуі керек. Коммуналдық проблемасын білет өсер. Оқыған азамат қағаз жөнінде де, қарапайымды қара жұмыс жөнінде де өзім техникамды берем, мысал үшін көмектеседі, аяна боди, еңгей алып жүреді, судың үстінде кешіп жүреді. Су ассенизатор дейміз ғой, су сорғыш машина, оны да сұрайды, оны да береміз судың астында, сол шлангысында ұстап жүретін азамат негізі осы ауылда. Енді түсінген адамға ол үлкен, он баға ол кісіге. Ассалаумағалейкум, маған келіп тұрсыздар ма? Жүріңіздер. Жас әкім ауыл үлкендеріне арнап, былтыр әкімдік ғимаратынан бөлме босатып берді. Қазір мұнда ақсақалдар мен әжелер кеңесі өтіп жүр. Ауылды көркейтуге қатысты сұрақтар талданған соң, мәжіліс хаттамасы бірден ауылдық округ басшысына тапсырылады. Ауыз су мен тұрғындарды сапалы қамту мақсатында жұмыстар 2017 жылдың 4-90-да басталған болатын, сол әкім болып тағайындалғаннан бастап, қазіргі таңда жұмыстың 90% аяқталып қалды. Болашақ жаңа қоныс тұрғын үй массивінің кейбір көшелер кезінде жобалаудан қалып қойған газдандыру мәселесі 2018 жылы жобалық сметалық құжаттамасы жасақталып, 275 учаскеге газдандыру жұмыстары басталып кетті. Өсер Тілеповтің бастамасымен биыл Басқұдық елді мекенінде коворкинг орталығы ашылады. Осы мақсатқа ауылдағы сауда үйінің бір бұрышы қолданылмақ. Қазіргі таңда жекеменшік кешенді салған кәсіпкермен келіссөздер жүріп жатыр. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Семей қаласы халқының 85 мыңы 14 пен 29 жас аралығындағы жастар. Шаһарда 4 жоғарғы оқу орны мен 30-ға жуық колледж арнаулы білім береді. Семейліктерді жастар жылының салтанатты жиындағы елбасы сөздері жігерлендіріп тастады. Әсіресе әлеуметтік мәселелерді түбегейлі шешуге қатысты нақты тапсырмалар жұрт көңілінен шығып отыр. Жас отбасылар мен мамандарды баспанамен қамту үшін ірі қалалардан жылына 1000 арендалық пәтер салу бастамасы көп түйткілдің түйін тарқатары сөзсіз деп есептейді семейлік жастар. Қазіргі таңда отбасылы балам бар. Осы
тұрғыдан айтатын болсам, өзіміз секілді студент жастарға осы баспанаға байланысты жақсы бастамалар айтылып отыр, жақсы бағдарламалар құрылып отыр оған байланысты. Бұл бізге деген үлкен мүмкіндік деп білем. Осы жастар жылында жастарымыз өзін жақсы қырларынан көрсете берсе екен деген ниет білдіреміз. Біз тек қана студент жастармен емес, қаламыздағы мынау мүмкіндігі шектеулі жастардан бастап және әлеуметтік аз қамтылған ұйымдаспаған жастарымызбен жыл көлемінде жұмыс жасаймыз. Бүгінгі елбасының тікелей эфирде барлық елдің жастарына артқан сенімін семейлік жастар бірігіп ақтаймыз деп сендіргім келеді. Қоғамды ғылым алға сүйрейді. Ол анық. Бүкіл әлем білуге ұмтылады. Ақылды шыңдап, ойды ұштайды. Елбасы қазақ жастарының да ғылымға өнер тапшылыққа жақын болған қалайды. Необходимо помочь молодым ученым притворить свои идеи в реальные проекты. Я лично собираюсь этим заниматься и рекомендую правительству специально рассмотреть эти вопросы. Этому процессу подключится и Назарбаев университет. С этой целью поручаю правительству увеличить грантовое финансирование фундаментальных и прикладных исследований молодых ученых на 3 миллиарда тенге ежегодно. Енді кезек баспасөзге шолу айдарында он әртесім Қорған Төре Қожа жүргізет. Қорған, сөз кезек өзіңізде. Рахмет, Жанар. Жастар жылынан не күтеміз? Жас буынның басына ортатын. Қандай көрмеулі мәселе бар. Армағайын бұл баспасөзге шолу аталған тақырыпты қазір толығырақ тарқататын болам. Елбасы кеше жастар жылының салтанатты шарасына қатысып, жас буын үшін жасалуы тиіс жұмыстарды атады. Бұл тұрғыда үкіметке бір қатар нақты тапсырма жүктеді. Содан елдегі басылымдар шолып шықтым. Кешегі алқалы жиынға қатысты кім не жазды екен деп, соның бірнешеуіне тоқталып өтейін. Кешенді қолдау жетістік кепілі. Осындай тақырыппен Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаевтың «Егемен Қазақстанда» мақаласы жарық көрген екен. Оның жазуынша, жастар жылы арқылы елімізде алғаш рет жастарға жүйелі түрде қолдау көрсетудің кешенді шаралары қабылданып отыр. Осылайша елбасымыз ұзақ мерзімді мақсаттарымызға қол жеткізудің жаңа мүмкіндіктерін көрсетіп берді. Ең бастысы бұл науқаншылдыққа айналып кетпеуі тиіс деген екен ол. Бұл істе біз ең бастысы науқаншылдыққа бой алдырмай нақты істерге жол беруіміз керек. Сол себепті де елбасымыз атқарар жұмыстарымыздың бағыт-бағдарын бағымдап берді. Атап айтқанда елбасы қазақстандық жұмысшы жастардың баспаналы болуын қамтамасыз ету үшін еліміздің 3 мегаполисінде жалдамалы баспана арқылы берілетін тұрғын үйлер салуды тапсырды. Жастар жылынан не күтеміз? Бұл енді ана тілінде жарып көрген мақаланың тақырыбы. Автор Ақбота Мұсабекқызы бұл орайда бірнеше адамның пікірін келтірген екен. Соның алғашқысы белгілі саясаттанушы Расул Жұмалы. Оның пайымынша жастарға ең алдымен сапалы білім бермек керек. Ол үшін елдегі оқу орындарының сапасын жақсартқан жөн. Әйтпесе қазір біліміз деп шетелге ағылып жатқан жастар көп. Яғни ең алдымен біздегі университеттер әлемдегі дамыған озық оқу орындарының қатарына қосылуы тиіс. Ал Расул Жұмалы екінші мәселе деп жастарды жұмыспен қамту және баспана мен қамтамасыз етуге тоқталған екен. Тағы бір мәселе жастарды жұмыспен қамту және баспана. Бұл мәселемен айналыспайтын болсақ, мемлекет үшін де жастардың өзі үшін де өте қиын болмақ. Әрине, бір жылдың ішінде мұның бәрі шешіліп кетпес. Бірақ осы 2019 жыл солардың бастамасы болса, сол түйткілдердің ең болмағанда екі-үшеуін шеше бастаса, бұл да дұрыс болар еді. Дәл осы мақалада жастар ғылыми зерттеу орталығының директоры Талғат Қалиевтің де пікірі келтірілген. Оның пайымынша елімізде жастарға жұмыс бар, тек ниет болуы тиіс.
еңбек етем деген талапты жастың қолын ешкім байлап отырған жоқ дейді ол. Мақаладан үзінді. Елде жұмыс көп, бірақ жастар тәжірибесіне қарамай таңдайды. Мысалы, тек Астананың өзінде 8000 бос жұмыс орны бар, бірақ кейбіреулер істегісі келмейді. Жоғары оқу орнын тамамдаған соң тек Самұрық-Қазынаға, мұнай-газға барам деп отырады. Ал шағын фирмаларда 120 000 теңге, 150 000 теңге, 200 000 теңге айлыққа жұмыс бар. Жастар оған бармайды. Демек жастарға арналған жұмыстар бар. Тек жастардың істеуге құлшынысы, ниеті жоқ. Яғни осы жылы жастарға жұмыс мәдениетін үйрену керек. Ал баспана мәселесіне келгенде бізде түрлі бағдарламалар бар. Мысалы, 7-20-25 бойынша жұмыс істеген адам ала алады. Егер жұмыс істемей жатса, онда оған ешкім пәтер бермейді ғой. Сондықтан бар мәселе жастардың өзінде. Ал біз осы жылы бұл түйткілдерді шешуге тырысуымыз керек. Ал белгілі журналист Ильяс Ысқақовтың ойынша үйленіп балалы болған жастардан несиені алып тастау керек. Бұл бір. Екінші мәселе. Жастарға мамандық таңдау кезінде ерекше көңіл бөлмек керек. Әйтпесе келешекте қажетсіз болып қалатын мамандықтар да бар. Мақаладан үзінді. Ендігі 10 жылда әлем қатты өзгеріп кетеді. Қаншама мамандықтар ертең керек болмай қалады. Ал қандай мамандықтар болады? Біз соны қазір ескеріп жатырмыз ба? Қандай білім беріп жатырмыз? Жастарға берілетін білім сапасын жақсарту керек. Біз болашақтың мамандықтарын ойластыруымыз керек. Екінші әлеуметтік мәселе ол баспана. Қазір жақсы бағдарламалар бар. Грузияда, басқа елдерде жастардың несиелерін алып тастап жатыр. Біз жастарға неге сондай жағдай жасамаймыз? Баспаналық несие алса, бір балалы болған кезде 20% алып тастасын. Екі балалы болғанда тағы 30% алып тастасын. Төрт бала болған кезде бүкіл несенің бәрін алып тастасыншы. Сонда қазақтың да қазақстандықтардың да өсімін көбейтеміз. Қазір жастардың арасында ажырасу көбейіп кетті. Бұл да ойландыруы тиіс. Жастарға нақты көмек болатын реформалар жасау керек. Республикалық газеттерден бөлек өңірлік басылымдарды да шолып өттік. Мәселен, Ақмола облыстық Арқа Ажары газетінде жастар жылына қатысты әлеуметтік жағдайға көңіл бөлетіндігі қуантады атты мақала жарық көрген екен. Авторы Ермек Елемесов есімді кәсіпкер. Бизнес өкілінің айтуынша жастар жылы алдымен жас буынды серпілтіп, оларға ерекше бір қайрат жігер сыйлады. Бұл ең алдымен сөз күйінде қалмау керек, әйтпесе жоспар ауқымды. Жастар жылы кейбір айтулы даталар сияқты ұрандатып, желеулетіп өткізетін жыл емес. Бұл жылы қоғамның маңызды бөлігін құрайтын жастарға кең мүмкіндік берілуі тиіс. Сондықтан да нақты ұсыныстар қабылданып, жастардың жан-жақты көмекке ие болуын қамтамасыз еткен жөн. Әсіресе жастар арасында жұмыссыздық деңгейін төмендетуге байланысты іс-шаралар қолға алынып, нақты нәтижеге қол жеткізуін қадағаласақ құба-құп. Олардың бос сенделіп жүрмеу үшін мемлекет тиімді бағдарлама қабылдап, соның аясында жұмыс істеген абзал. Тағы бір мәселе жас мамандардың, жас отбасылардың баспаналы болуын тездететін тетіктерді қайта қарап, жеңілдік қарастырылса екен. Себебі демографиялық ахуалға ең бірінші әсер ететін осы жастар деп автор мақаласын түйіндеген екен. Жанар, менің бүгінгі айтарым осымен тәмам, сөз кезегі өзімізді. Қорған ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Алматыда жаңа жобаларды жүзеге асырушы инвесторлар 70 түрлі өнертабыспен танысты. Олардың барлығы 20 000 доллар көлеміндегі бір реттік қаржылай қолдау алған. Яғни жоба толық дамытылған, тапқыр жастардың жобасы экономика, ақпаратты технология, мұнай-газ, ауыл шаруашылығы және экология саласында сұранысқа ие дейді ұйымдастырушылар. Мысалы, өткен жылы көңілден шыққан өнертабысты қаржыландырған шетелдік компанияның табысы бір жылда 3 есеге артқан. Нәтижесінде жастардың авторлық жұмысына қызығушы инвесторлар қатары көбейіп келеді. Біз 2018 март айынан бастап жұмыс істеп келатырмыз. Сол уақыт аралығында екі прототип жасадық. Енді осы егін сезонға байланысты нарыққа шығуымыз керек.
яғни қазір айтатын болсақ 80-90% дайын. Тәуелсіздік ұрпақтар атты жастар жылының салтанатты ашылу шарасында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев келтірген мына бір деректерде зенем деген ұрпаққа үлгі секілді. Бүгінгі әлемге әйгілі ірі компаниялардың негізін жас кәсіпкерлер қалағанын барлығыңыз білесіздер. Мысалы, Фейсбукты Марк Цукерберг 19 жасында ойлап тапты, Майкрософтты Билл Гейтс 20 жасында, Apple компаниясын Стив Джобс 21 жасында құрды. Бізде де 13 жасында Қазақстан-Британ техникалық университетінің екінші курсын оқып жатқан баланы қазір ғана тыңдадық. Олардың барлығы аспаннан салбырап түскен жоқ. Талант деген де бар. Оны жасыруға болмайды. Бірақ Эйнштейн айтқандай, таланттың 90% еңбек. Металлургиялық кокс өндірісінде пайда болатын көмір шайырын кәдеге жаратуға болады. Қарағанды мемлекеттік университетінің ғалымдары бұл қалдықтан жанар жағармай алудың жолын ойлап тапты. Енді өнертабысты патенттеп өздеріне енгізу керек. Оқу ордасында тағығанда жобалар бар, ол туралы өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлынан білейік. Көмір шайырынан жанар жағармай мен түрлі химиялық заттар алуға болады. Бұл Қазақстан мен Қытай ғалымдарының бірлескен жобасы. Қарағандылық химиктер жанармайды үлкен көлемде өндіретін катализатор ойлап тапты. Біздің катализатордың көмегімен көмір шайырынан жанар жағармайды молынан алуға болады. Жаңа технология өндірісті 3 есеге дейін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Келешекте шайырдан авиациялық және реактивті отын алуды да көздеп отырмыз. Жаңа технология қазір университет зертханасында мұқият зерттеліп жатыр. Ол үшін түрлі реакторлар, қондырғылар жасалған. Мәселен, мына ақылды машина көмір шайырынан фракцияны оп-оңай бөліп алады. Көмір шайырының өңдеу мақсаты сұйық фракцияларды алу. Сұйық фракцияларды әртүрлі әдістермен аламыз. Оның ішінде кавитациялық әдістер де бар, оның ішінде әртүрлі катализаторларды қолдану. Бұл катализаторлар осы факультетте синтезделеді. Бірлескен жобаның тағы бір жаңалығы, ғалымдар отандық мұнай өңдеу зауыттарына жаңа шикізат ойлап тапты. Қазір Батыс Қазақстан облысында өндіріліп жатқан мұнайдың құрамы күрделі болғандықтан оны жергілікті зауыттарда өңдеу мүмкін болмай тұр. Ал қарағандылық өнертапқыштардың технологиясы мұнайдың тығыздығын төмендетіп, құрамындағы ауыр металдарды бөліп алуға мүмкіндік береді. Осылайша қара алтынды қазақстандық кәсіпорындарда өңдеуге болады. Жаңа жоба Қытайдың Синьцзян университетінде тағы бір зерттелмек. Тек содан кейін ғана өндіріске енгізіледі. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игілік, хабар 24, Қарағанды облысынан. Басында идея бұқып жүретін жастар біздің елде де көптеп кездеседі. Оларға қаржылай қолдау қажет екенде белгілі. Осыған қатысты ой кеше қалай өрбіт, назар аударайық. Дамыған елдерде жастардың өз идеяларын жүзеге асыруға көмектесетін әдейі қорлар бар. Олар орталық және жергілікті органдар, университет, сондай-ақ жеке құрылымдар тарапынан құрылады әдейілеп. Сондықтан біз де үкіметпен бірлесіп осында қорды құрғымыз керек. Поручаю правительству совместно с нашими бизнес-компаниями, крупными олигархами, национальными компаниями создать специальный фонд поддержки молодежных стартапов. Надо за этим следить, чтобы в распределении этих стартапов принимали сами молодежь, вы, ваша организация. Ақышта 20 миллион студенттің 3-тен бірі қашықтықтан білім алады. Әлемнің өзге елдерінде бұл үрдіс қалай дамыған. Бұл туралы экономика жаңалықтарының шолушысы Ғазиза Мұхамеджановадан сұрап білейік. Ғазиза, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жанар. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Еуропада қашықтықтан оқыту 19-шы ғасырдан бастау алады. Бұл ретте қай елдер көш бастап тұр және білім алудың бұл түрі қанша тұрады? Ол туралы толығырақ сәлден кейін айтып беремін. Қашықтықтан оқыту жүйесі шетелде жақсы дамыған. Бірінші орында Ұлыбритания мемлекеті. Онда бакалавр немесе магистр ғылыми дәрежесін алу үшін жылына шамамен 6000 евродан 12000 евроға дейін төлейсіз. Ақштың жоғары оқу орындарында да бұл жүйе кеңінен қолданылады. Ондағы оқу бағасы жылына орта есеппен 40000 доллар. Шетелде қашықтықтан оқыту ұзақтығы бакалавр 3 жылдан 8 жылға дейін, магистратура 1,5 жылдан 5 жылға дейін. Ал елімізде биылдан бастап сырттай білім беру жүйесінің орнына қашықтықтан оқыту қолданылады.
Білім және ғылым министрлігінің өкілдерінің пайымдауынша, сырттай оқыған студенттердің үлгерімі басқалармен салыстырғанда төмен. Олар материалдың 65%-ын ғана игереді. Сондықтан мұндай өзгерістер студенттердің білім деңгейін көтеруге септігін тигізеді. Қазиза, бұл ретте жоғарғы оқу орнына қандай талаптар қойылады? Я жанар, бұл жүйеге көшу үшін жоғары оқу орындары бірқатар талаптарды орындау керек. Атап айтқанда, методикалық оқулықтары бар білім порталдары, телекоммуникацияларға қажетті интернет желісі, электронды оқу бөлмелері мен тестілі орталықтары, сондай қашықтықтан оқытуды басқаратын желі жүйесі болуы да шарт. Биыл Қазақстан 500-600 мың тоннаға дейін жанармай экспорттай алады. Бұл туралы еліміздің энергетика министрі Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Министр мұның мұнай өндеу зауыттарының модернизациясы нәтижесінде жүзеге асып отырғанын мәлімдеді. Жанармай экспортында Орталық Азия және Ауғанстан елдерінің нарығына басымдық беріледі. Егер біз мұнай өңдеу зауыттарының жүктемесін азайтсақ, дизельдік отын мен авиакеросиннің өндірісі кемейді. Бұған жол бермеуіміз керек. Біз қазақстандық бензинді Еуразиялық экономикалық одақтан тыс елдерге экспорттау құқығын беретін келісімді әзірлеп жатырмыз. Хаттамаға қол қойылып, құжат ратификацияланғаннан кейін Қазақстан өзге нарықтарға жанармай саудалай бастайды. Енді әлемдегі жаңалықтарға ойыссақ, Оракул компаниясы қызметкерлерінің құқықтарын бұзды. Америкалық ірі корпорация ұзақ жылдар бойы әйелдерге ер адамдарға қарағанда 20%-ға аз жалақы төлеп келген. Компанияның Азиядағы қызметкерлерінің жалақылары да 8%-ға төмен болған. Ең қызығы, бұл мекеме азиялық студенттерді жұмысқа көп қабылдайды екен. Өйткені мұндай жұмысшылар визаны ұзартуды қажет етеді. Сондықтан колледж бітірушілер тіпті төмен жалақыға да жұмыс істей береді. АқШ еңбек департаменті анықтағандай, бұл бірнеше жылдан бергі проблема. Тек 3 жылдың ішінде Оракулдың әйел қызметкерлері мен қара нәсілді этникалық топтардың өкілдері 400 миллион долларға аз жалақы алған. Барлығы 5 мың әйел және 11 мың азиялықтың еңбек ақысы төмендетілген. Жанар, мендегі ақпарат легі осындай, сөз кезегі өзіңізде. Ғазиз, ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымыз жалғасатын болады. Қазақстандық студент Доминика Қыдырбаева Францияның әйгілі анимация мектебінің бірінде оқиды. Болашақ мультипликатор, алдағы уақытта қазақ эпостары мен ертегілеріне негізделген толық метражды мультфильм шығармақ ниетте. Жас маман қазірден бастап бұл үсін қолдайтын осы салада пікірлес адамдарды іздестіруге кірісті. Доминика бұл ателье мектебінде оқыған алғашқы қазақстандық студент. Болашақ маман елімізде сирек кездесетін мультипликатор мамандығын таңдаған. Доминика оқуын аяқтағаннан кейін өзінің кәсіби шеберлігін әлемдік компаниялармен байланыстырмайтынын айтады. Керісінше, шет елде тәжірибе жинап, сапалы отандық мультфильмдерді шығармақ ниетте. Эта сфера вообще не развита никак, к сожалению. Өкінішке орай, бұл сала Қазақстанда мүлдем дамымаған. Алайда анимация мен мультипликацияға қызығушылықтан татын жастардың көп екенін білемін. Олар көбінесе фильмдер шығарып, өзінің жеке жобаларымен айналысқысы келеді. Доминика Қазақстандағы елбасымыздың жариялаған жастар жылы осы саланың дамуына септігін тигізеді деп үміттенеді. Анимация мектебінің негізін қалаушы Тома Дебюсте сондай пікірде. Диснейдің бұрынғы мультипликаторының ойынша балаларға адами құндылықты мультфильм арқылы да жеткізуге болады. Анимация бұл фундамент. Барлық балаларда мультфильм көреді. Оларға адами құндылықтарды мультфильмдердегі кейіпкерлер арқылы жеткізуге болады. Сондықтан өзінің шеберлерін ғана емес, мәдениеті жоғары мамандарды тәрбиелеп жатырмыз. Тарзан, Куско, Нотр-Дам бүкірінің кейіпкерлерін дайындаған ұстаздар бүгінгі жастардың анимация саласында әлемдік шедеврға айналатын жаңа кейіпкерлерді шығаратына бек сенімді. Бәлкім олардың арасында Тамирис пен Алдар Көсенінде кездестіретін боламыз. Арайлым Жақсылық қызы Алия Сыздыкова, Бекман Тепсаев, Хабар 24, Франция. Беларусьта ойлап табылған таңбасы әлемдік стартаптың ішінде ойып тұрып өз орнын алды. Бүгінде Минск бизнес үшін жемісті идеялар нарығында маңызды рөл ойнайды. Бұл көрсеткішке қол жеткізуге силикон алқабының аналогы саналатын жоғарғы технологиялар паркының үлесі зор. Сондай-ақ түрлі қорлар мен демеушілерді де айта кеткен жөн. Бүгінгі беларусьтік жаңашыл идеялар қандай, тілші әңгімелейді.
Бүгінде бизнес идеядан табыстау отырғандардың бірі Татьяна. Жас директордың компаниясы танымал және табысты адамдар үшін бизнес кездесу ұйымдастырумен айналысады. Кәсіпкерлердің басты мақсаты жоспарланған жиынға кешікпеу, ал сол шараны ұйымдастыру, өтетін жерін таңдау, екі тарап үшінде қолайлы уақытты белгілеу кәсіби мамандардың қолында. Татьянаның жобасы әлі жас, соған қарамастан Беларус бизнес саласында сұранысқа ие болып үлгерді. Бізде нарыққа шығу үшін жағдай жасалған, ашылмаған түрлі салалар бар. Бастысы, ынтамен талпыныс болса болғаны. Бұл орайда біздің мемлекетте экожие саласы арқылы тұрақты бизнес құруға болады деп ойлаймын. Ал келешегінен үміт күттіретін мамандардың басым бөлігі жоғары технологиялар паркінде жұмыс істейді. Силикон алқабының аналогы талантты жастарды қолдайтын таптырмаш жоба саналады. Өткен жылы парктың экспорттан түскен қаржысы 965 миллион долларды құраған. Ал президент Александр Лукашенко сандық экономиканың дамуы туралы қаулыны қабылдаған соң резиденттердің саны арта түсті. Жоба жемісті идеялардың жүзеге асуына жол ашты. Бір ғана жылдың өзінде жоғары технологиялар паркі 268 жаңа компанияны өз құрамына қабылдаған. Жаңа стартап жобалардың саны да жыл санап артып келеді. Бүгінде табысты идея авторының кемінде 2 миллион доллар көлемінде инвестиция алуына мүмкіндігі бар. Бұрынырақ бізде қаржылай қолдау табу мүмкін емес еді. Бүгінде өз бизнесіңді бастауға жағдай толығымен жасалған. Мемлекет қолдауынан бөлек түрлі қорларда кәсіпкерлермен стартаперларға көмек қолын созалады. Сол себепті жобаға инвестиция тарту қазір оңай. Стартапты жүзеге асыру мерзімі де қысқарған. Қаржыға байланысты бір ай мен жарты жылдың ішінде кәсібін дөңгелетіп жатқандар бар. Осыдан бірнеше күн бұрын беларусьтық жаңа идея ойлап табушылар әлемді тағы бір дүрсілкіндірді. Ауқымды халықаралық стартап байқауында бұл елдің үш бірдей жобасы жеңімпаз атанды. Олар 12 мың үміткерді шаңғаптырып, оқ бойы оза шапқан. Осылайша Беларусьта ойлап табылған таңбасы сапаның айқын дәлелі бола түсті. Қанат Базылхан, Дмитрий Лукша, Алексей Радионов және Владимир Струк, Хабар 24, Минск, Беларусь. Алда жер жаһаннан жеткен жаңалықтар бар, арна қосулы болсын. Германия мен Франция өзара ынтымақтастық аясын кеңейту туралы Ахен келісім шартына қол қойды. Deutsche Welle осы құжаттың негізгі пункттеріне тоқталыпты. Осыдан 56 жыл бұрын екі ел арасында достық туралы алғашқы келісімге қол қойылған еді. Енді Ахенде Германия Федеративті Республикасының канцлері Ангела Меркель мен Франция президенті Эммануэль Макрон екі жақты байланыс аясын кеңейтуге кірісті. Франция мен Германия арасында екі жақты қарым-қатынас жаңа кезеңге аяқ басты. Осылайша қос мемлекет 21-ші ғасырда Еуропа елдері алдындағы түрлі кедергілерге дайындалмақ. Тараптар Біріккен Ұлттар ұйымы талаптары мен көп полярлықты сақтап, бейбітшілік туралы халықаралық уағдаластықты бұлжытпай орындауға міндеттенеді деп жазады Deutsche Welle. Франция мен Германия Ахен келісімшарты шеңберінде еуропалық және ішкі саясат саласы бойынша әріптестікті кеңейтуге міндеттенеді. Соның ішінде лаңкестік пен ұйымдасқан қылмысқа қарсы күресті күшейтуге күш салады. Екі елдің бірлескен дипломатиясы Германияны Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне толық құқылы мүше ретінде қабылдауды көздейді. Осыдан екі жыл бұрын халықаралық туризм туралы жасалған болжам шындыққа айналды. Біріккен Ұлттар ұйымының хабарлауынша 2018 жылы күллі әлем бойынша туристік саяхаттардың саны 6%-ға өсіп, рекордтық межеге жетті. Былтырдың өзінде 1 миллиард 400 миллион жолаушы сапарға шыққан. Мамандар бұл межеге тек 2020 жылы қол жетеді деп жоспарлаған еді. CNN телеарнасы қай бағыттардың сұранысқа ие екендігін баяндайды. Таяу Шығысқа аттанғандар 10%-ға, Африкаға бет алғандар саны 7%-ға артты. Ал Азия мен Еуропаға сапарлағандардың қатары 6%-ға көбейді. Былтырғымен салыстырғанда туристер солтүстік және оңтүстік Америкаға саяхатын 3%-ға жиілеткен. Еуропаға 2018 жылы қыдырып келгендердің саны 713 миллионға жеткен. Оңтүстік Еуропаға ағылған туристер 7%-ға, батыс және шығыс Еуропаға жөнелгендер 6%-ға.
жылда көбейді, деп баяндайды CNN. Журналист Марни Хантердің сөзінше, әзірге солтүстік Еуропадағы жағдай өзгеріссіз. Өйткені Brexit түрбелеңі басталғалы бері, Ұлыбританияға барғысы келген туристер саны азайған. Еуропада мастер-картқа айыппұл салынды. Сан-Дейлидің жазуынша трансұлттық қаржы корпорациясы енді 500 миллиард евро айыппұл төлейді. Бұл құрылым ритейлерлерге Еуродақ елдерінің банктері ұсынған қолайлы шарттарды қолдануына мүмкіндік бермеген үшін айыпталып отыр. Компания Еуродақ аумағында дебеттік және несиелік карталармен жасалар транс шекаралық операцияларды өңдеу комиссиясын қолдан қымбаттатты. Өзге мүше мемлекеттердегі банктер ұсынған тиімді шарттарды клиенттердің қолдануына мүмкіндік бермеген MasterCard компаниясы карталық төлемдердің құнын қолдан өсірген. Бұл тұтынушылар мен бөлшек сауда жасаушыларға зиянын тигізді. Еурокомиссияның бәсекелестік мәселелері жөніндегі мүшесі Маргрете Вестагер салынған санкциялар туралы осылай дейді. Қытай билігі гені өзгертілген екі баланың дүниеге келгенін ресми түрде растады. Бірақ мұндай тәжірибе жергілікті заңға қайшы. Әрі автор жауапқа тартылуы мүмкін. South China Morning Post газеті былтыр қарашаның соңында қытайлық Хэ Цзян Куй есімді ғалымның генетикалық өзгерістерге ұшыраған балалардың туғанын мәлімдегенін жазады. Басылымның жазуынша тергеу жүргізген Қытай билігі мынадай қорытынды шығарыпты. Хэ Цзян Куй өз қаржысына зертхана ашып, екі эмбрионның генін өзгертті. Ол мұндай іске еріктілерді тарту туралы құжаттарды қолдан жасап, генетикалық өзгерістерге ұшыраған балаларды тууға салынған тыйымды бұзды, деп жазады автор. Бұдан бөлек жобалаушы тобы бұрын қауіпсіздігі мен тиімділігі тексерілмеген технологияны қолданыпты. Геномды түзетуге тек 8 жұп келісімін білдірген. Олардың бірі гені өзгертілген егіз қыздарды өмірге келді. Қазір сәбилер мен тағы бір жүкті келіншек дәрігерлердің бақылауында. Билік Цзян Куй мен оның қызметкерлері тиісті жазасын алатынын мәлімдеді. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Венесуэлада төңкеріс. Ұлттық ассамблея басшысы Хуан Гуаидо өзін уақытша президент деп жариялап, ант қабылдады. Көшеге шыққан ондаған мың шеруші Гуаидо қолдап, Мадураның биліктен кетуін талап етіп жатыр. Гуаидо халық алдында елдегі президенттік міндеттерді қолға алып, өтпелі үкімет құратын жеткізді. Алайда әскер Мадура жағында. Олар жаңа президенттің өкілдігін мойындамайтын мәлімдеді. Елде жаппай наразылық шерулері белең алды. Соңғы мәліметке қарағанда полициямен қақтығыс кезінде 4 адам көз жұмған. Мен өтпелі кезеңдегі президент ретінде елдегі барлық атқарушы билікті қолыма алып, қазіргі халықты қанап отырған билікті тоқтатуға және әділ сайлау өткізуге уәде етемін. Президент Николас Мадуро болса, бұл ақыштың әрекеттеп Құрама Штаттармен дипломатиялық қарым қатынас түзді. Вашингтон болса, Хуан Гуаидона президент деп танитынын айтып, Мадуроны биліктен кетуге шақырды. Америка мемлекеттері ұйымыда Гуаидона өтпелі президент деп мәлімдеді. Еуропалық кеңес төрағасы Дональд Тускте Венесуэладағы демократиялық күштерге қолдау білдірді. Еске сала кетейік, Венесуэладағы наразылық шеруі дүйсенбі күні бір топ әскери Мадуро билігіне қарсы шыққан соң басталған. Оған қаңтардың 10 күні Мадуроның былтырғы мамыр айында өткен президенттік сайлау қорытындысы бойынша ресми түрде өз қызметіне кірісуі себеп болды. Біріккен ұлттар ұйымы сапасыз азық-түлікпен туындаған инфекциялық пен онкологиялық аурулардың өсуіне алаңдап отыр. 12-13 ақпанда Эфиопия астанасы Адис-Абебада алғаш рет тағам өнімдерінің қауіпсіздігі бойынша халықаралық конференция өтеді. Осы форум қарсаңында Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлікпен ауыл шаруашылық ұйымы және дүниежүзілік денсаулық ұйымы тағам өнімдерінің қауіпсіздігіне байланысты мәселені жаһандық деңгейде жедел шешуге шақырып отыр. Осы ұйымдардың мәлімдеуінше, жыл сайын сапасыз азық-түлікті тұтынудың салдарынан әлем бойынша 600 миллион адам дертке шалдығып жүр. Бұл денсаулыққа үлкен қатер төндіретін аурулар. Осы мәселенің жаһандық деңгейін ескеріп, бір ай бұрын Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде бас ассамблея депутаттары 7 маусымды тағам өнімдері қауіпсіздігінің бүкіләлемдік күні деп жариялады.
Ал Украинада кедендік рәсімдеуден өтпеген көліктер мемлекет меншігіне өтеді. Кейін олар электрондық аукционда сатылып, одан түскен қаражат қазына қорын толтыруға бағытталады. Ал сатылмай қалған техникалар қорғаныс төтенше жағдайлар министрлігі, не болмаса ұлттық полиция мен денсаулық сақтау министрлігінің құзырына беріледі. Мұндай реформадан Украина не өтті? Меншікті тілшіміздің бейне материалында. Украина үкіметі кедендік рәсімдеуден өте алмай, не контрабандалық жолмен ел аумағына өтпекші болған көліктерді тәркілеу туралы тәртіпті 3 жыл бұрын енгізген еді. Реформа 4 сатыдан тұрады. Алдымен кеден бекеттеріндегі полиция құжаты заңсыз рәсімделген автокөліктерді тәркілейді. Жергілікті сот оларды мемлекет меншігіне өткізу туралы шешім шығаруы мүмкін. Сот ұйғарымы бойынша үкімет иелігіне өткен көліктерді электрондық сауда жүйесі деп аталатын мемлекеттік мекеме аукционға шығарады. В Украине действует специальная процедура распоряжения непроданными в результате электронных торгов. Аукционда сатылмай қалған көліктерді комиссияның шешімімен, Украинаның ұлттық полициясымен, төтенше жағдайлар министрлігіне тапсырдық. Кеденнен өтпеген көліктің 8 түрі бар. Оларды елдің қорғаныс министрлігіне өткіздік. Ведомстволарға берілген көліктердің жалпы құны шамамен 800 мың долларға шықты. Бұл реформа жүзеге асқалы Украинаның қарулы күштеріне 1000-нан астам автокөлік тегін тапсырылған. Былтыр 80-нан аса көлік қорғаныс министрлігіне беріліпті. Бүгін міне 8 көлікті де қорғаныс саласына өткізу жайлы комиссия шешімі қабылданды. Бір қызығы, кеденде ұсталған көліктердің түрі саналуан. Арасында қымбат авто мен қарапайым жүк көлігі де жүр. Мұндай шара біздің министрлік үшін өте қажет. Өйткені қорғаныс саласын көлікпен қамтамасыз ету үшін қазына қаржысы жетпей жатады. Алдағы уақытта осылай тегін келетін тағы 6 көлікке тапсырыс бердік. Полковник Дмитрий Марченконың айтуынша, қорғаныс министрлігінің құзырына өткен көліктер екінші рет кедендік тексерістен өтпейді. Есесіне бірден ведомствоның шатына тіркеуге алынып, оларға техникалық ішкі паспорт және қара түсті әскери номерлер беріледі. Дегенмен үкіметтің бұл жүйесін сынаушы сарапшылар да бар. Олардың пайымдауынша, реформа бәрібір жемқорлыққа жол ашып отыр. Ескі көліктер ғана сатылып, элиталық қымбат машиналар діттеген жеріне жетпей жатыр. Сондай қазынаға түскен қаржының нақты мөлшері де ашық көрсетілмейді. Аида Қыдырбай, Сергей Качанов, Хабар 24, Украинадан. Сарайыздың салдарынан Ниагара сарқырамасының бір бөлігі қатып қалды. Сарқырама орналасқан канадалық Хантори аймағында ауа температурасы түнде -17 градусқа төмендеген. Синоптердің болжам бойынша алдағы күндері ауа райы одан сайын суытады. Елдің орталық батыс бөлігінде өткен аптада қар жауған болатын. Соқтың лебі де сол жақтан есептеп күтілуде. Ниагара сарқырамасы соңғы рет 2 жыл бұрын осындай мұз құрсауында қалған. Ал Қытай астанасы Пекинде Дасин жаңа халықаралық әуежайы ашылып, алғашқы ұшағын қабылдап та үлгерді. Ұшып-қону жолағы мен сигналды жүйе сынақтан өтті. Басқарушы компанияның айтуынша тексер жұмыстары наурыздың 15-не дейін аяқталады. Ал қыркүйектің 30 күні әуежай ресми түрде толық іске қосылмақ. Осы уақыт аралығында 6 ұшып-қону жолағы, сонымен қатар барлық құрал жабдықтар мен 7,5 жүйесі 7 тексерілетін болады. Қытайдың азаматтық авиация басқармасының басшысы жаңа әуежай 2021 жылы 45 миллион адамды қабылдаса, 2025 жылы бұл көрсеткіш 72 миллионға дейін жетеді деп жоспарлап отыр. Бүгін Барыс құрлықтық хоккей лигасындағы кезекті кездесуін өткізеді. Астаналықтар Санкт-Петербургте жергілікті СКА командасымен ойнайды. Матч кешкі 10:30-да басталады. Барыс шығыс конференциясында 3-ші орында келеді. Андрей Скабелка шәкірттері плей-офф жолдамасын күні бұрын ұтып алғанда айта кетейік. Спорт әлеміндегі өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Шайбалы хоккейден Қазақстан чемпионаты қыза түсті. Әзірге үш команда өзгелерден ұзап кетті. Топ басында Арлан келеді. Көкшетау хоккейшілері 44 ойыннан кейін 98 ұпаймен кезекті чемпиондыққа бағыт алды.
93 пайы бар Ертіс екінші тұр. Павлодар командасы соңғы кездесуде Алматыдан басым түсті. Өскеменнің Алтайы үздік үштіктің қатарында. Атыраудың бейбарысы да топ жарудан дәмелі. Олар кезекті турда Астананың Намадын қабылдап, 2-1 есебімен жеңіске жетті. Қазақстан чемпионаты ертең жалғасын табады. Елорда дербиінде Намад пен Астана кездеседі. Алтай Торпедо Өскеменде Ертіспен айдынға шығады. Алматы Горняк күтеді. Петропавлда Құлагер Теміртаумен ойнайды. Қызықты кездесу Атырауда өтеді. Бейбарыс топ бастаған Арланмен шеберлік байқасады. Люк Пуй Австралия ашық біріншілігінің жартылай финалына шықты. Француз жігіті канадалық Милош Раоничтің осал тұсын тапты. Есеп 7-6, 6-3, 6-7, 6-4. Люк алғаш қайналында қазақстандық Михаил Кукушкинді елге қайтарған еді. Енді француз теннисшісі финалдық жолдаманы Новак Джоковичпен сарапқа салады. Сербиялық спортшы ширек финалда Кей Нишикориді жеңді. Жапониялық теннисші екінші сетте жарақаты сыр беріп, ойынды жалғастырудан бас тартты. 49 минутқа созылған кездесудің есебі 6-1, 4-1 есебімен аяқталды. Бүгінгі ойын барысында қарсыласымның не ойлағаны белгісіз. Оның физикалық дайындығы нашар болған секілді. Біз бұған дейін талай мәрте кездестік. Матчтардың басым бөлігінде мен жеңіске жеттім. Кей Нишикори әлемнің үздік ондығына кіретін спортшы. Ол осы деңгейде көп жылдан бері ойнап жүр. Ірі жарыстарда жинаған тәжірибесі де мол. Егер физикалық дайындығы жақсы болғанда, ол маған лайықты қарсылық көрсетер еді. Қысқы трансфердегі атышулы келісім жасалды. Биылғы маусымды Милан сапында бастаған шабуылшы Гонсало Игуаин Челсиге ауысты. Лондон командасы аргентиналық футболшыны жалғалды. Егер тараптар келісіп жатса, мерзім тағы бір жылға ұзарады. Челси Игуаинды 36 миллион еуроға сатып алуға құқылы. Футболшының Ювентуспен келісім шарты аяқталған жоқ. Сондықтан Челси туриндік клубқа 9 миллион евро төлейді, немесе қорғаушы Эмерсонды Италия командасына жіберуі мүмкін. Шабуылшы биылғы маусымда Милан сапында А сериясының 15 матчына қатысып 6 доп соқты. Ол Челсиде 9-шы нөмірлі жейдені таңдады. Қазір Лондон командасын Игуаинге жақсы таныс Маурицио Сарри жаттықтырады. Аргентиналық футболшының жұлдызды шағы Наполиде дәл осы бапкердің қол астында өткен еді. Осы сағатқа жеткен жаңалықтар легі осымен тамам. Мен сіздермен қоштасам, аман болайық.